Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Азат Таймс каналы. Бүгін мен сіздерге МТАдан бір көлікке тюнинг жасағым келіп отыр. Алдында менде Simple Қазақ еді, енді атын Азат Тайм деген каналға өзгертіп тастадым. Енді видеоға бастай берейік. Алдыңғы видеода маған неге 500-ге тюнинг жасасыз деп айтқан болатын. Алдыңғы видео сіздерге қатты ұнаған сияқты, әсіресе Шохаға тюнинг жасау деген. Ал мынаған тюнинг жасаймыз. Сол жерде барғанша кездес, барғанда кездескенше. Пуф, мына жерде 6x тік гелик тұр ғой, қараңыздар. Егер соған жаса десеңіздер, жасаймын, достар. Ал тюнинг жасайтын жерде кездескенше. Мен сіздерге бара жатқанын түсірейін дедім, бірақ тез қылып қоямын. Міне, келдік, достар. Енді мен каналыма 2-3 подписчик жинап тастасаңыздар, алдында айтқандай, GTA 5-тен видео түсіремін. Ал міне, мына жерге де келдік. Бүйтіп бұрылайық та, бүйтіп. Тюнинг қабылдамайды, достар. Міне, қараңыздар, босқа бұл тюнинг қабылдамайтын машиндерді жазбай ақ қойыңыздар, көліктерді, достар, себебі босқа видео сіздерге қызықсыз болып қалады. Так, өседік та, мынаны өстіп қояйық. Нормально. Купить. Ойбай, алды, андай алдын қарашы. Так, алды, болды, алды әдемі болды деп ойдамын. Міне, енді бұл көлікке мен қандай номер қоятынымды ойланайын. 0 10 о о о 12, а, G G G. Мынандай мынау болғанда ғой, жоқ екен ондай. Так, Е Е Е 12. Онда былай қоямыз оны: 33 Е Е Е 12. Қалай, дерзкий болды ма? Міне, сіздерге арнап. Ей, қойылмай ма, не? 33 Е Е, ойбай, Е Е 12. Купить деген бастық. Міне, достар, пуф, мына көліктің енді бұған енді аяқ қойылмайды, достар. Алды осындай болып қалды енді, біртүрлі екен алды. Міне, 333 Е Е Е, осылай жасадым. Алдыңғы тағы біреу айтқан еді, 760 Лиге жасашы деп. Ол менде баяғыдан тюнинговать етіліп тұр. Енді күте тұрыңыздар. Міне, мен осы 760 Лиге бана бана жасап тастай қойып едім, бір қажет болып, бір кино түсіріп едік, соған осы 760 Ли өзіме ұнайды жалпы, соған тюнинг жасап тастап едім. Енді осыны сіздерге көрсеткім келіп отыр. Енді сіздерге бұл көлік ұнамаған шығар, екеуі де. Мен сіздерге тағы бір көлікке тюнинг жасаймын. Ол менің өзімнің Audi R8-іме жасағым келіп отыр. Шығару, телепорт. Так, бұның түсін қандай түс? Қызыл түсте тұра тұрсын әзірге, өзіміз өзгертіп аламыз. Достар, көрдіңіздер ма? Мына Audi R8 әдемі, өзіме ұнады. Бұған қандай номер қоятынын білмей тұрмын. 999, 999 В В В деп қояйын, себебі 888 В В бар, ол Гелендвагенімде. Пуф, пуф! Мына Аудиді қараңызшы, достар. Мә, мына жерге көліктерді бүйтіп парковать етіп қояйық. Достар, егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Және де келесіде қандай көлікке жасаймын, жалпы нормальный тюнинг жасалатын көлікті айтыңыздар, достар, сол кезде жасаймын. Ал қандай көлік, комментарийға жазып кетіңіздер, жасап қоямын. Қай кімнің көлігінде көп лайк болады, соныкіне жасаймын. Және де топ комментарияларыңызды жазып, және де достарыңызды шақырып кетіңіздер. 200-ге жетсек, GTA 5-тен әдемі видеолар шығады. Сіздермен болған Азат Тайм. Каналға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Жаңадан келген болсаңдар, каналға тіркеліңіздер. Және де Майнкрафт түсірейін ба, айтып кетіңіздер. Көргісі келетіндер, айтыңдар. Ал давайте.